Мемлекет зардап шеккендерді баспанасыз далада қалдырмайды. Ақтөбе облысына барған премьер-министр су тасқыны салдарын жою жөніндегі республикалық штаб отырысында осылай деді. Олжас Бектенов әкімдіктердің өтініші бойынша су тасқынына қарсы жұмыстарға қажетті техниканы тегін берген құрылыс компанияларымен жол жөндейтін ұйымдарға алғыс білдірді. Отырыста қаржы министрі апат салдарын шаруашылық қызметі бұзылған жеке кәсіпкерлер мен шағын және орта бизнес субъектілерінің өтінішіне сай несие төлемдерін кейінге қалдыру ұсынылатын айттым. Сонда я кәсіпкерлер үшін салық есептелігін тапсыру және оны төлеуді кейінге қалдыруды ұсынды. Бұл тұста премьер-министр үкіметтің фермерлер мен мал иелеріне несие мен лизинг міндеттемелерін кейінге шегеру бойынша қолдау көрсететінін де айтты. Төлем кешіктірілген жағдайда айыппұл салынбайды деді. Жалпы 33 мыңнан астам мал басы қауіпсіз жерге көшірілгенімен төрт түлік шығыны барын айта кету керек. Қазір ауыл шаруашылығы министрлігі залалды өтеу мәселесін қарастырып жатыр. Thank you.